Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын! Міне, алдарыңызда домбыраны оңай тартуға арналған әндер. Қазақ осы әні, «Армандастар, құрдастар», «Аягөз, қайда барасың» әні. Яғни, міне, осы оңай әдіс арқылы домбыраны аз уақытта үйреніп кетуге болады. Міне, бар болғаны мына сандарды тек санап табасыздар. Міне, 0 мен 3, 0 мен 2. Міне, сөзімен барлығы дайын жазылып тұр. Міне, қалай тарту керек, түсіндірмесі де жазылған. Міне, қараңыздар, бұл жеңіл әдіспен домбыраны қалай тартамыз. Міне, мына домбыраның мойнындағы пернесінен, яғни мына сандарды басып отырамыз ғой. Міне, 7 болса, 7-ні басамыз, 5 болса, 5-ті, 3 болса, 3-ті. Үстіндегі санды үстінен, астындағы